Минисодан тегін аю алдық. Ол қалай десеңіз, видеоны соңына дейін қараңыз. Мегаға бармастан бұрын тамағымды дайындап, заготовка жасап қояйын дедім. Кастрюлімді етке салып, ол қайнағанша жуа картоп сәбіз бәрін аршып турап дайындап қойдым. Ұлымның да жолға сумкасын дайындадым. Қазір көп жерде маска тақ деп жатыр ма, сол үшін сумкама салып алдым. Таза салафандар артық етпейді ғой деп, оны да салдым. Балаға жылы су, артық киім, влажный салфетка, печенье және де алмұрт салып алдым. Ал менің бүгінгі образым осындай. Көшеге қалай бояусыз шығамын деп, тем более мегаға бара жатырмын ғой дедім де, осылай тез-тез өтірік бояндым. Алдыңғы видеоларымда айтқанымдай, осыдан бір апта бұрын мегада QR кодты сканерлеп, аты жөніңді, номеріңді тіркеп, кез келген жақыныңа тілек жазып жібересің. Бар болғаны сол, рандом арқылы жұмсақ ойыншық ұтып алуға мүмкіндік болған. Енем екеуміз қатысып, бағымызға орай біреуімізге ойыншық берді. Қараңыздаршы, қандай әдемі ойыншықтар. Өзіңе ұнағанын таңдап алады екенсің. Біз осыны алдық. Осы жерде біраз аралап жүргеннен соң, әжесі немересіне күшті сыйлық жасады. Ал енді көрсетейін. Осындай оранжевый түсті двойка. Материалы өте керемет. Вайкики магазинінен алған болатынбыз. Ал екіншісі осындай кофта. Баламызға кигізіп едік, шеш деп жылап қалды.